саламатсыздар ма? Теміртау кәсіптік техникалық колледждің химия пәнінің оқытушысы Ботагөз Тәуекеловна Бұхарбековамын. Сабағымның тақырыбы екінші топ металдарына жалпы сипаттама, кальций және магний. Мақсаты екінші топ металдарына жалпы сипаттама және кальций мен магнийдің периодтық жүйедегі орнын, атом құрылысын, алынуын, физикалық, химиялық қасиеттерін және таралуын меңгерте отырып, химиялық формулаларды және химиялық реакция теңдеулерін сауатты жазуға дағдыландыру. Екінші топ металдарына сипаттама. Бериллий, магний, кальций, стронций, барий және радий периодтық жүйенің екінші А тобын түзеді. Соңғы 4 металл сілтілік жер металдар топшасын құрайды. Бұлай аталу себебі олардың оксидтері алхимия кезінде жер деп аталған, ал оларды суда еріткенде сілтілер түзілген. Сондықтан да екінші А топ металдарын жер сілтілік металдар деп атайды. Магний, кальций, стронций, барий таза күйінде ағылшын химигі Гемфри Дэви 1808 жылы, бериллийді металл түрінде 1828 жылы, неміс химигі Фридрих Веллер, сонымен қатар радиоактивті металл радийді 1910 жылы француз химиктері Пьер Кюри мен Мария Кюри ашқан. Магний және кальций екінші топтың негізгі элементтерінің бірі. Магний Дмитрий Иванович Менделеевтің периодтық жүйесінің екінші тобының негізгі топшасының элементтерінің екінші өкілі. Оның реттік номері 12, атомдық салмағы 24, атом құрылысының электрондық формуласы 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Кальций Дмитрий Иванович Менделеевтің периодтық жүйесінің екінші тобының негізгі элементтерінің үшінші өкілі. Оның реттік номері 20, атомдық салмағы 40, атом құрылысының электрондық формуласы 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Табиғатта таралу бойынша кальций кең таралған элементтерге жатады. Жер қыртысындағы құрылымы бойынша ол 5-ші орында. Оның массалық үлесі 3,4%-ды құрайды. Табиғатта кальций қосылыстарын кез келген жерде кездестіруге болады. Кальций тұздарынан таулы массивтер және сазды тау жыныстары түзілген. Ол теңіз және өзен суларының өсімдік және жануарлар организмдерінің құрамына кіреді. Адам организмінде, сүйекте, тіс эмалінде, қанда 1 кг-ға дейін кальций болады. Көп таралған минералдардың бірі кальций карбонаты әртүрлі минералдар түзеді. Бор, мрамор, ақтас, ұлутас, інжу, маржандар, меруерттер және көптеген аралас минералдар. Олардың көпшілігі өте бағалы болып табылады. Магнийдің табиғатта таралуы бойынша 8-ші орында, массалық үлесі бойынша 1,9%-ды құрайды. Ол 200-ге жуық минералдардың құрамына кіреді. Магнезит және доломит, карнелит, олевин, бруцит, асбест және тағы басқа. Магнийдің көп мөлшері мұхит, теңіз және тұзды көлдердің суларында бар. Орташа есеппен 1 метр куб суда 1 кг шамасындай магний болады. Магний атомы жасыл өсімдіктердегі хлорофилдің құрамына кіреді. Қазақстан аумағында кальций қосылыстары көп таралған. Фосфориттің ірі кен орындары Қаратау тауларында және Ақтөбе облысында орналасқан. Ал бағалы қызғылт ұлтастың кен орны Маңғыстауда бар. Гипсті Жамбыл облысында, цементтік саздарды Шымкент және Семей маңында өндіреді. Көптеген әктас шөгіндісі, отқа төзімді саздар басқа да облыстарда кездеседі. Елімізде доломиттің және басқа да минералдардың, әсіресе асбесттің қоры өте көп. ТМД бойынша ең ірі асбест кен орындары Жетіқара, Қостанай облысында орналасқан.
алынуы. Металдық магнийді алғаш ашқан 1828 жылы француз химигі Антуан Бюсси. Оның алудың басты жолы электролиз немесе магний хлоридінен кальцийді сілтілік металдар сияқты тұздардың балқымаларынан электролиздеп алған. Физикалық қасиеті. Кальцийдің физикалық қасиеті күмістей ақ түсті жеңіл металл. Оның ауамен әрекеттесуі нәтижесінде түзілген оксид қабықшасымен лезде қапталады. Сондықтан да оны сілтілік металдар сияқты керосин қабатының астында сақтайды. Тығыздығы 1,155 грамм сантиметр куб. Балқу температурасы 840 Цельсия градус. Қайнау температурасы 1482 Цельсия градус. Магнийдің физикалық қасиеті ақ түсті металл, пластикалығы басым, жеңіл созылады және иіледі. Ол ауамен жанасқанда бірден жұқа және тығыз қорғаныш оксид қабықшасымен қапталады. Сондықтан да ол мөлдір емес. Жылу мен электр тоғын жақсы өткізеді. Тығыздығы 1,739 грамм сантиметр куб. Балқу температурасы 651 Цельсия градус. Қайнау температурасы 1107 Цельсия градус. Химиялық қасиеттері. Магний оксид оттегімен әрекеттесіп магний оксидін түзеді. Кәдімгі температурада галогенмен әрекеттеседі. Галогендерді атмосферада қыздырғанда бұл металдар тұтанады. Магний хлормен әрекеттесіп магний хлоридін түзеді. Кальций ауада қыздырғанда жанады және галогендермен әрекеттеседі. Кальций оттегімен әрекеттесіп кальций оксидін, кальций броммен әрекеттесіп кальций бромидін, кальций сумен әрекеттесіп кальций гидроксидін түзеді. Ол кальций мен магнийді қыздырғанда сутекпен, азотпен, күкіртпен, фосформен, көміртекпен және басқа да бейметалдармен тотығады. Биологиялық рөлі. Магний ағзада жетіспеушілігі миокард инфарктына алып келеді. Оның қанда аз болу себебі стрестің немесе шаршағандықтың белгісі. Сондай-ақ магний сүйек түзуге қатысады. Жүрек соғысының ырғағын қалыпқа келтіреді. Тамыр кеңейтуге атсалысып, оттегімен қамтамасыз етуге көмектеседі. Сондықтан да магнийді жүрек ауруына шалдыққан науқастарға қолданады. Ол үлкен адамға күніне 300-400 мг мөлшерде қажет. Магний жасыл жапырақты көкөністерде, авокадо, балықта және кептірілген цитрусты жемістерде көп болады. Магний нанда, сүт, ет және басқа да күнделікті тағамдарда аз болады. Кальцийдің биологиялық рөлі. Кальций адам ағзасында өте кең таралған макроэлемент. Ол көп мөлшерде қаңқада және тісте кездеседі. Оның үлкен адамға қажет мөлшері 800 000 мг, ал жас балаға 600-900 мг қажет. Сондай-ақ ағзаның кальцийді сіңіруіне магний қажет екенін білеміз. Құрамында көп мөлшерде кальций бар тағам ішу адам өмірінің жасын ұзартатындығын швед ғалымдары зерттеген. Тістен басқа ол сүйекте болады. Елімізде 500 миллионға жуық адам остеопороз ауруының зардабын тартуда. Ал бұл тікелей осы кальций элементінің жетіспеуі салдарынан туындайды. Кальций жемістер мен көкөністерде көптеп кездеседі. Ересек адамдарға тәулігіне 0,5 грамм кальций жеткілікті. Ал сүйекті қатайтуға аса қажетті кальций сиыр мен қой сүті, сүттен жасалған түрлі тағамдар, ірімшік, сүзбе де мол болады. Қара бидай наны мен жұмыртқаның сары уызы да кальцийге бай. Ағзаға бір тәулікке қажет кальций алу үшін 100 грамм ірімшік немесе жарты литр сүт керек. Қолданылуы. Магнийдің берік және жеңіл құймаларын авиация және машина жасауда кеңінен қолданады. Магнийдің шойынға қосқанда шойынның беріктігін және иілгіштігін едәуір жоғарылатады. Кальций құймаларын жоғары сортты болат алу үшін пайдаланады. Кальций және қорғасын құймаларын подшипник өндірісінде қолданады.
Кальций мен магнийдің тотықсыздандырғыш қасиеттерін өнеркәсіпте кейбір бағалы және сирек металдары үшін пайдаланады. Кальций мен магний белсенді тотықтырғыштар, бірақ сілтілік металдарға қарағанда кальцийдің белсенділігі аздау, ал магнийдің белсенділігі одан да төмен. Кальций мен магний қосылыстары табиғатта кең таралған. Олардың қатысуымен жер бетінде көптеген құбылыстар жүреді. Енді осы сабағымды бекіту ретінде сіздерге тапсырма ұсынамын. Бұл бірінші, екінші тапсырмада теңдеу шығарылады. Үшінші тапсырмада мынандай айналулардың реакция теңдеулерін жазасыздар. Келесі тапсырма ғажайып шеңбер. Бұнда шеңбердің ішінде әртүрлі әріптер берілген. Осы әріптер арқылы химиялық элементтердің атауларын құрайсыздар. Үй тапсырмасы. Шығармашылық тапсырма менің өлкемнің байлығы тақырыбында слайд реферат дайындайсыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.